Ескіні жамағанның есі кетеді. Ғарышкер шаған ауданындағы тұрғындардан көктем шыққалы маза кеткен. Шатырлары әбден ескіріпті. Жаңбырда су сорғалап, жел соқса ұшып кетудің аза қалдында тұр. Халима Литеева ғарышкер шағын ауданындағы 8-ші үйдің тұрғыны. Үй құрылысы аяқталғанда пәтер алған алғашқы тұрғындардың бірі. 32 жылдан бері жөндеу жасалмаған үйдің шатыры әбден ескірген деп қынжылады. Қазан айынан бері шатыр мәселесімен алысып келеміз. Кейде тіпті қорқынышты. Мен 5-ші қабатта тұрам. Шатырдың ескіргені сондай, жаңбыр жауса төбеден су ағады. Бір күні ас бөлмеде тамақ ішіп отыр едік, дастарханға су ақты. Мен не істерімді білмеймін. Осы мәселе шешілсе дұрыс болар еді. Бұл шатыр ескірген жалғыз үй емес. Қатарында тұрған 9-11 үйдің шатыры да апаттық жағдайда. Ал КСК қызметі қатты жел тұрса шатыр ұшып, айналадағыларға да қауіп төндіреме деп алаңдаулы. Мына крыша бізде апаттық жағдай болғаннан кейін осы мына 8-9-11 үйлерге жауаптымыз біз қараймыз. Енді мына апаттық жағдайда енді біздің қолымыздан келгенше жамап келдік осы уақытқа дейін. Енді мына жақта стадион өздеріңіз көріп тұрғандай. Жасап көрдік қолдан келгенше енді ары қарай мынау енді сондай жасалу қолдан келмейді біздің. Исатай Төлегенұлы бұл қызметке қазан айында келген. Жұмысқа кіре салысымен осы мәселені шеше алмай жүр. Кей күндері үйдің төбесіне өзі шығып, бүлінген шатырды жамайтынын айтты. Ал қалалық тұрғын үй инспекциясы мамандары жауап беруден бас тартты. Мадина Мұратбекқызы, Надир Хамзин, Жетсу телеарнасы.